Өзгеде тақырыптар, Петропавлда Абай және Мағжан оқулары байқауының облыстық кезең өтті. Балалар жыл аясында ұйымдастырылған жыр сайысында Қызылжар өңірінің түкпір-түкпірінен жиналған 150 оқушы сынға түсті. Кіші бәтіра бететтім, ол балтырымды қанатты, біреуге мұлтық үйреттім, ол мерген болды, мен атты. Байқау 11 номинацияны қамтыт, қатысушылар қос ақынның поэзиясын жатқа айтты, жеңімпаздар республикалық кезеңге жолдама алады. Әр облыстан үздік атанған оқушылар маусым айында Мағжан Жұмабаевтың туған жері солтүстік Қазақстан облысының Сарытомар ауылында кездеседі. Мен Абайдың 107 өлең жаттап келдім. Және де мені поэзия қызықтыратында, мен өлеңдерді жаттағанда, барлығын оқып шығамда, сосын өзіме қатты ұнағанын, қатты мені қызықтырып, баған ой салғанын ғана жаттап аламын.